Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермен. Жақында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстанның үшінші жаңғыруы, әлемдік бәсекеге қабілеттілік атты жолдауы жарияланды. Үндеуде ел экономикасы мен әлеуетін арттыру үшін нақты қадамдар көрсетілген. Арнайы хабарымызда жолдаудың мәні мен маңызына тоқталмақпыз. Асыл арнадан алыстамаңыздар. Елбасы 1997 жылғы жасаған алғашқы жолдауынан кейін Қазақстан халқына арнап 21 рет жолдау жасады. Әр жолдаудың мәні де, орны да бөлек. Биылғы үндеу жазбаша болды. Онда барлық сала қамтылды. Саясат, экономика, әлеумет, спорт, тағы басқа бағыттар жөнінде жеткен жетістіктер сараланып, нақты тапсырмалар берілді. Тағы ерекшелігі жолдауда 5 негізгі басымдық пен 3 кешенді міндет көрініс тапты. Жолдауға келетін болсақ, президент 5 приоритет белгілеп берді. Оның ең бастысы өндірісті инновациялық жолмен дамыту. Бізді Қазақстанда асырап отқан 3 бағыт бар. Ол тау-кен металлургия саласы, ол мұнай өңдеу және газ өндіру саласы, және ауыл шаруашылық. Президент үшінші жаңғырудағы міндеттерге тоқталмас бұрын алдыңғы екі жаңғырудың жемісі мен жетістіктерін атап өтті. Бірінші жаңғыру – тәуелсіз ел ретінде тарих сахнасына шығуымыз, әлем бір қалыпта тұрмайтындықтан бізге де өркениетті елдердің көшіне ілесу қажеттілігі туындады. Өзінің атын әлемге танытты. Өйткені мынау Қазақстанда Қазақстан көптеген халықаралық беделді ұйымдарға мүше болды. Оның сыртында сол Қазақстанда үлкен кәдімгі халықаралық ірі шаралар өтіп жатыр. Басқасын былай қойғанда кешегі Сирия мәселесінің біздің Астанада өтуінің өзі бұл Қазақстанға деген толық әлемдік қауымдастық тарапынан білдірілген зор сенім. Сондықтан бұл жолдаудың негізгі мәні мақсаты осындай ғаламдық мәселелерді айтуыменен маңызды. Жолдауда үшінші жаңғырудың басты міндеті жаһандық бәсекеге қабілеттілік болып табылады. Онда аталған 5 негізгі басымдықтың маңызы зор. Атап айтсақ, экономиканың жеделдетілген технологиялық жаңғыртылуы, бизнесті түбегейлі жақсарту, макроэкономикалық тұрақтылық, адам капиталын жақсарту және институционалдық өзгерістерге, сонымен қатар сыбайлас жемқорлықпен күреске қатысты болып отыр. Жоғарыда аталған басымдықтардың барлығы Қазақстан 2050 стратегиясына бастайтын нақты қадамдардан тұрады. Сондай-ақ жолдау ұлт жоспары 100 нақты қадам базасы аясында өтеді. Елбасымыздың осы жылғы жолдауы да бұрынғы жолдаудағыдай ерекше бір халық үшін өте тиімді уақытысында жасалған жолдаулардың бірі болды ғой деп ойлаймын. Осы жолдауда мынау жалпы экономиканы үдете дамыту мәселесі ең басты мақсат етіліп қойылған. Ол кісі бұл жолдауда ең түбегейлі біздің мақсатымыздың 2050 стратегиялық бағдарламасына сәйкес Қазақстан әлемдегі ең дамыған 30 елдің ішінде болу керек және өзінің орнының тұғырын бекіту керек деген осы тұжырымды ұстанып бізге Қазақстан халқына есеп қойып отыр. Бұған қандай жолдармен жетеміз? Міне осы көрсетілген. Өмір жалғасып келеді. Әлемде түрлі елдер бар. Мынау жаһандану заманының белгілі қағидаттарының бірі ол бәсекелік. Әрбір ел жақсы өмір сүргісі келеді. Мен сенен озсам дейді, ал кім озады? Білікті, білімді, тұрақты, мәдениетті дамыған елдер ғана озады. Сондықтан мынау жаһандану заманында бәсекеден қашып құтыла алмаймыз. Соған дайын болу керек. Міне осы елбасы үшінші жолдауында өзінің алғы сөзінде айтып кетті. Біздің ендігі барар жерімізде мақсатымызда осы бәсекеге қабілетті ел болу керек. Сондықтан мынау елбасының жариялап отқан үндеуіндегі Қазақстанның үшінші жаңғыруының негізгі мақсаты елдің бәсекеге қабілеттілігін қамтамасыз ететін экономикалық дамудың жаңа моделін қалыптастыру. Үшінші жаңғыру үндеуінің негізгі бағыттарының бірі үдемелі технологиялық жаңғырту және өнімділікті арттыру болып табылады. Елбасы цифрлық технологияны қолдану арқылы құрылатын жаңа индустрияларды өркендетуді қолға алу керектігін айтқан болатын. Осыған орай 3 кешенді міндет жүктелді. Жаңа индустрияларды орнықтыру, жаңа технологияларды енгізу арқылы еңбек өнімділігін арттыру, жаңа жұмыс орындарын құру және еңбек нарығын түбегейлі жаңғырту. Экономиканы жаңа технологиялық тез жаңағы модернизациялау, өзгерту. Оның бірі мынау IT технология.
цифрлық Қазақстан деген бізге тапсырма беріліп отыр. Цифрлық Қазақстан бүгін әрине ол ақпаратсыз, мынау әлемдік кеңістіктегі түрлі желілерсіз өмір сүру мүмкін емес. Өйткені ол ақпарат ала алмасақ, басқа елдердің де не болып жатқанын, оларда қандай өзгерістер болып жатқанын, экономикасында болсын, саясатында, ішкі сыртқы, біз тек қана сол ақпараттық көздерден электрондық цифрлық арқылы аламыз. Қазақстан экономикаға инвестиция тарту жөнінен әлемдегі 185 мемлекеттің ішінде 42-ші орынды иеленеді. Бұл жас мемлекет үшін жоғарғы көрсеткіш. Жолдауда инвестиция тарту, оны бақылау, оның жұмыс істеу үшін тетіктер қалыптастыру керектігі баса көрсетілген. Сондай-ақ, Қазақстандағы шағын кәсіпорындарды, ұсақ кәсіптерді жандандыру мәселесі экономикадағы үлкен түйінді шешудің бір жолы. Макроэкономикалық тұрақсыз ел ешқандай экономикалық жақсы көрсеткіштер алмайды, қабылдай алмайды. Оның негізгі басы ақша несие саясаты. Мына ақша несие саясатына қандай жағдай болсын қаржыға кеп тіреледі. Мына қаржылық жүйеміз түзелмей. Ақша несие саясатымыз жақсы бір қалыпты деңгейде экономикамен тығыз байланысты дамымаса, ол өлде жақсы экономикалық өсу болу қиын. Ұлт басшысы агроөнеркәсіптің дамуының алғышарттарын атап өтті. Еліміздің дамуына ауыл шаруашылық саласының да қосар үлесі зор. Үшінші жаңғырту жоспарының негізінде агроөнеркәсіп ел экономикасы дамуының маңызды тетіктерінің біріне айналмақ. Ал енді мына ауыл шаруашылығына келсек, біздің жеріміздің көлемі 9-ші орын дүниеде. Бұл үлкен байлық бұл жерде. Бұл жерде мал бағуға да болады, егіс егуге де болады. Мысалға, онда экспорттаудан Қазақстан дүние жүзінде бірінші орында. Бидай экспорттаудан екінші орында. Кейде үшінші орынды бөлісет. Канада бар, Ресей бар, осылармен қабаттасып Қазақстан сол бірінші үштікке кіреді. Бұл деген тамаша ғой. Мінекей осыны ары қарай дамыта беруге болады. Үшінші жаңғырту жоспарында үкіметке жүктелген өзекті мәселелердің бірі зейнеткерлердің ақысын арттыру. 2017 жылғы 1 шілдеден бастап 2,1 миллион зейнеткер үшін зейнетақы 2016 жылғы деңгейден 20% артты. Ал 2018 жылғы базалық зейнетақының жаңа мөлшерін 2017 жылмен салыстырғанда 1,8 есеге арттыру көзделіп отыр. Нақтырақ айтсақ, зейнетақы мөлшері 2016 жылмен салыстырғанда 20% арттырылады. Бұның тәртібі, мысалы, мен айтып кетейін, мысалы, зейнеткер 40 мың зейнетақы алып отса, ол 1 қаңтардан бастап 9% көбейтіліп, 43600 теңге құрады. Енді 1 шілдеден бастап тағы 11% көбейтіп, жаңа бұның мөлшері 48396 теңге болады. Сонда былтыр жылмен салыстырғанда жаңағы 8396 теңгеге артады. Жолдауда инфрақұрылымды дамытудың маңызы баса айтылған. Соған орай, биыл елімізде республикалық маңызы бар 4400 шақырым автожол құрылысы мен қайта жаңғыру жұмыстары жүргізіледі. Жыл соңына дейін соның кем дегенде 600 шақырымы пайдалануға беріліп, кезең-кезеңмен ақылы жүйе енгізілмек. Батыс Қытай, Батыс Еуропа жолы. Алла бұйыртса, биыл осы соңғы жол бөліктері толығымен бітіп, мына пайдалануға берілейін деп отыр. Қазақстанмен өтетін осы дәліздің ұзындығы, халықаралық дәліздің ұзындығы 2800 шақырымды құрайды. Енді елбасымыз айтып отыр, бірте-бірте осы жол бөліктерінің бәрі ақылға өту керек. Іштей пайда түсіру керек, және сырттан келіп өтетін, пайдаланатын жолаушылар жүк тасымалы, яғни транзиттік тасымалдың бәрі бізге қомақты ақшасын беру керек деп. Мені өте дұрыс айтып отыр. Ел басшысы өзінің үндеуінде ғылым мен білімнің дамуына айрықша мән берді. Мемлекетімізге сырттан келетін ақпараттардың 90% ағылшын тілінде болғандығын ескеретін болсақ, мектеп оқушыларының ағылшын тілін үйрену үдерісін жеделдету қажеттілігі өз-өзінен туындайды. Жолдауда ағылшын тілін кезең-кезеңмен енгізу керектігі баса айтылған. 9-ші, 10-ші, 11-ші класстарда мектеп бітірушілердің кейбір 2-3 пәндерден сабақта ағылшын тілінде оқыту деген. Ол болашақ буынды дайындауымыз керек. Ертең осы 3-ші жаңғыртудың қызмет істейтінде соның қиындығын да жемісін де табысын да көретін болашақ балаларымыз. Сондықтан осыған өте үлкен елбасы мәселе қойды.
Еліміздің басты құжатында діни экстремизмді насихаттайтын интернет пен әлеуметтік желіде оның жолын кесу жұмыстарын жүргізу керектігі баса көрсетілген. Киберқылмыстың алдын алу мақсатында үкімет пен ұлттық қауіпсіздік комитетіне Қазақстанның киберқалқаны жүйесін құру тапсырылды. Әрбір басындықтың өзіндік бір ерекше орны болатын болса, соның бірі дінге де қатысты. Мысалы үшін соңғы тәуелсіздіктің 25 жылдығының қарсаңында әртүрлі мынау қазақ елінде болған террористік актілердің болуы, жалпы мынау халқымыздың арасында бір діни теріс көзқараста жастарымыздың ілесіп соңынан ілесуі, бұның барлығы осы жолдаудың өзінде анық айқын көрсетіліп, осыған жалпы біздің қазақ елінің барша азаматы қарсы тұру керек екендігін, оған төзімсіздік таныту керек екендігін ол кісі баса айтқан. Қазақстанның ендігі межесі әлемде дамыған 30 елдің қатарына қосылу. Бұл жолда президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлының үшінші жаңғырту үндеуі жолбасшы болмақ. Қазақстанның дамыған 30 мемлекетпен саяси, экономикалық, әлеуметтік жағынан терезесі тең ел болу үшін жолдауда айтылған міндеттердің барлығы елбасымыздың ұзақ жылғы тәжірибесінің нәтижесі. Дүние жүзі экономиканың құлдырауынан күзеліп жатқанда біздің ел экспоны өткізуге бел буды. Бұл еліміздің кез келген қиындыққа қасқайып қарсы тұра білетіндігінің айғағы. Алар асуымыз мол болғай. Президенттің жолдауын тыңдадық. Президентіміздің жастарға деген қамқоршылығын өте жақсы сезіндік. Бізге ұнады, осылай арқашанда жақсылықтар көбейе берсін. Жолдау арқылы мен мысалы оқу бітірген соң, жоғары оқу орнын бітірген соң дипломмен ауылға деген бағдарламамен ауыл саласының дамуына және де ауыл саласының өнеркәсіптерінің дамуына өте зор үлес қосқым келеді. Ну, хотелось бы сказать огромное спасибо за то, что президент всегда думает о нас, всегда корректирует какие-то действия. Если где-то мы что-то не понимаем или заблуждаемся, он нам объясняет. И, естественно, мы идем вперед дальше. Келешекте мынау 50 мемлекеттің бірін дәрежесіне кіреміз деп жатырмыз ғой. Осыған келешекте болашақта мына жастарға және басқа азаматтарға да жақсы тілек болып отыр, қуанып отырмыз.